Украинада да бәрі осыдан басталған. Қазақстандық дүкендерде әдепті адамдар ойыншықтар сатылып жатыр. Аралас жекпе-жек бойынша қазақстандық маман, ММА, джиу-джитсу және карате бойынша 5 дүркін әлем чемпионы Айдар Махметов Қазақстан дүкендерінде әдепті адамдар, яғни вежливые люди ойыншықтар сатылып жатқанын айтады. Әдепті адамдар Қазақстанға да келді. Бұл өкінішке орай 1 сәуірде газел емес. Бұл достарымыздың Астанадағы балалар әлемі желісінен көріп, суретке түсіріп алған ойыншықтары. Сондай-ақ, ойыншықтарды әртүрлі желілерде байқаған. Бұл тіпті НЛП емес, яғни психотерапияға әсер ететін насихат. Көршіміздің ерекше құндылықтарын күш салып насихаттауының көрінісі. Украинадағы жағдайды әдепті адамдардан басталған деп жазды Махметов Facebook парақшасында. Махметов құзырлы органдар бұған назар аударып, бұл іс бейнежазбадағы кешірім сұраумен ғана шектелмейді деп үміт білдірген. Соңғы күндері біздің Қазақстанда өте алаңдатарлық арандатушылықтар болып жатыр және өте өрескел. Олардың қолынан басқа нәрсе келмейтін де секілді дейді спортшы. Айта кетсек, әдепті адамдар деп 2014 жылы Қырымдағы аннексиялау процесіне қатысқан ресейлік әскер өкілдерін атаған. Қазақстан Қырымның Украинадан бөлінгенін ресми түрде мойындамайды, сондай-ақ соғысты да құптамайды. Құрметті достар, сіздердің пікірлеріңізді күтемін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.